Кеншілер мәдениет сарайында Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Жақсыгелді Кемаловтың мерейтойлық шығармашылық кеші өтті. Шығармашылық сазды кешке өнердегі өзіндік орны бар танымал тұлғалар қатысып, елді есті әнмен сусындатты. Жақсыгелді Кемалов саналы ғұмырын мәдениет саласына арнаған өнер жанашыры, сонымен қатар жауапты қызмет пен шығармашылықты қатар алып жүрген арда азамат Кеншілер мәдениет сарайында мерейтойлық Айбоз ғұмыр асқақ ән атты кешін өткізді. Осы уақытқа дейін аға буын өкілінің өнерін бойына азық қылған қала тұрғындары әншіге ризашылығын білдірсе, облыс әкімдігі құттықтау тілегін жеткізді. Қадірменді өнер сүйер қауым, құрметті қарағандылықтар, жерлестер, бүгін біз үшін қарағандылықтар үшін өте бір ерекше күн. Ол міне жақан ағамыздың өнер кешіне барлығымыз жиналып отырмыз. Әншіге деген құрмет. Дәстүрлі ән өнердің шыны, ұрпақтан ұрпаққа жалғасып қазақ халқының ән мұрасына айналған дәстүрлі ән өнеріне дамыту, қасиетін жоғалтпай келешек ұрпаққа өнеге ретінде қалдыру, дарынды өнерпаздарға қолдау көрсету дәстүрлі ән өнерін халық арасына кеңінен насихаттау мақсатында өткен шығармашылық кеште сахна саңлағының шәкірттері де өз тілектерін жеткізді. Бүгін енді арқаның төсінде үлкен бір кеш болып жатыр. Жақсыгелді ағамыздың, Жақсыгелді аға бұл Қазақ ән өнерінің, оның ішінде дәстүрлі ән өнері ғой, жалпы сол дәстүрлі ән өнеріне үлкен үлес қосқан ерекше тұлға өзімдік. Ол кісінің әншілігінде айтар болсам, әншілігін жалпы шек жоқ. Қазақтың ән әлемінің алтын қазынасын өзінің сыршылды әуезді туындыларымен толықтырып жүрген әншінің шығармаларын жерлестері асыға күткен. Кешке келген көрермен ән тыңдарманның жүрегінде қалғандығын жасырмайды. Жарылғап шағыпар Николай Шевелев 5-ші арна.